Өңірде бұл тамыздың бірінде дәстүрлі мектепке жол республикалық акциясы бастау алады. Шараның мақсаты аз қамтылған көп балалы тұрмысы жайсыз отбасылардан шыққан балаларға, жетім балаларға, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға әлеуметтік көмек көрсету, әлеуметтік себептер бойынша балалардың мектепке келмеуінің алдын алу. Акция бұл жақсылық жаса ұранымен өткізіледі. Көмекке мұқтаж балалардың деректер базасы құрылды. Азаматтардың өтініштеріне жедел әрекет ету үшін жедел желілер сенім телефоны қызметі ұйымдастырылды. Өткен жылы акция аясында 15 мыңнан астам оқушыға 405 миллион теңге жуық қаржының көмегі көрсетілген. Биыл әзірге аз қамтылған отбасылардан шыққан 11 мыңға тарта баланың тізімі құрылған. Оқу жылына дайындық кезеңінде ата-аналар растайтын құжаттарды ұсынған кезде киім, аяқ киім, мектепке керек жарақ сатып алу үшін 43 407 теңге мөлшерінде төлемдерді жүзеге асыру жоспарлануда. Сонымен қатар қайырымдылық көмек көрсетуге демеушілерді, әлеуметтік серіктестерді, мемлекеттік құрылымдарды тарту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Балаларға мектепке дайындалуға көмек көрсеткісі келетін жандар тұрғылықты жері бойынша білім беру бөліміне немесе тікелей білім беру ұйымына хабарласа алады.